Мінекей. Байқашы. Міне, жанартау деген осы. Кәнекей, маған. Не деген ыстық, ей. Алтайға келгем. Осыны көру үшін арнайы. Ал мына жерде тұтап жатыр, мінекей, тұтап түтін. Осы алқап бірақ ресми, бірақ жанып жатыр. Тұрсын аға, жүрмеңіз, Албат, иә. Мына оттың ыстығы адам бетін шалады. Сондай керемет ыстық екен. Неға неріңіздер? Тұрсын аға, жүрмеңіз. Тағы барасың ба? Мінекей, енді мынаның әне әлі жанып жатыр. Осы айланып мына жерден түтін шығып жатыр, міне. Осы біздің тұрған астымыз түгел негізінен байқап жүрмесе түгел қорқынышты жерлер, міне. Міне, міне, анау жарылып үлкен жарық. Мынандай жарық. Мінекей, осы жарық айланып Жып-жылы. біздің астымыз түгел Не, сол ғой. Мына шоқының басына баратын болса, бұл жарылу қаупі бар екен. Онда осы алқап баяғы бірақ атылатын болса, Жалын шашып. ана жер сондай ыстық екен.